Биыл Ақмола облысында жалақыны уақытылы төлемегені үшін жұмыс берушілерге 13 миллион теңге әкімшілік айыппұл салыныпты. Аймақта еңбек заңнамасын сақтамаудың өзге де түрлері аз емес. Жыл басынан бері 375 кәсіпорын мен ұйым тексеріліп, 392 заң бұзушылық анықталыпты. Өңірде еңбек қауіпсіздігін сақтау бойынша кемшіліктер азаймай тұр. 44 жазатайым оқиға орын алған. Салдарынан 47 адам зардап шекті. 8 оқиға адам өлімімен аяқталған. Еңбек келісім шарты жоқ жұмысшыларда кездесуде. Ондай азаматтардың құқығын қорғау қиын дейді сала мамандары. Сондықтан құжат рәсімдеп, ай сайын зейнетақы аударымдары мен салық төлеп тұруға кеңес береді. 4971 жұмысының алдында 528 миллион теңгеді жалақы қарыздары анықталды. Оның ішінде 513 миллион теңге сол ақша бәрін төленген. Қалғаны олардың алдында қарыздарды жабу мерзімдерін қойғамыз. Белгілінді, ол осы бірге айдың ішінде жабылады.